Білімізде Сирияға барған кезім болатын. Сирияға барған уақытта, алғашқы бірінші күн барған күні, көше бойында бір кафетериядан шаурма жеп отырдым. Сонда қасымнан 2 метр жерден бір қазақ па деген біреу өтті. Көзім оның көзіне түсті, оның көзі менің көзіме түсіп, шамамен бір 30 секунд, бір минуттай бірімізді қарап өтіп кеттік. Ол өтіп кетті, мен отырған жерде отырып қалдым. Ойыма келді, қазақ болса амандасатын шығар. Өтіп кетті, сол ойладым, қазақ емес шығар, дүнген болар, құдай біледі деп. Сол күні кеше жақын Сирияда бұл жерде қазақ жігіттерді тауып кездесіп, сол жерге барсам, бәукім төрде отыр. Сөйтті, күндіз көргеніміз бар, сен айтып күліп жатырмын ол кісі. Мен сізді дүнген бе, қазақ болса амандасар деп ойлап едім, сен ол кісі айтады. Мен сен ұйғырма өзбекке деп ойлап. Содан бәукеммен 7 жылдан бері араласқан едім. Енді бәукем туралы көп нәрселер айтылып жатыр. Бұл жерде мысалы күнде 2019 жылдан бері көптеген информацияларды бір күн кешіктірмей осы WhatsApp арқылы өзінің түнде оқыған бір ғалым айтқан сөзіне иқтибастар жасап, цитаталар жасап, соны жіберіп отырады деп. Түрк тілін білетіндерге түркше, араб тілін білетіндерге арабтан, қазақ тілін білетіндерге қазақшадан деп. Бәукемнің тағы да бір несі бар еді, соңғы уақытта жасап жүрген көпшілігіміз білмейді, көпшілік жұртта ол кісі парсы тілін үйреніп жүреді. Соны бір жолыққан уақытында айтып, біз мынау шииттерге қарсы оларда мантықты жақсы меңгерген екен. Сол шииттер мантығын үйреніп алмаса болмайды екен маған. Сол шииттер мантығын үйреніп алу керек, өзінің кітаптарын оқу керек, маған парсы тілін маман тауып бер, үйретсін деп өтініш білдіріп, сол бір парсы маманды ол кісіге тауып беріп, сол кісімен парсы тілін үйреніп жатыр еді. Ол кісінің бір жақсы қасиеті, кез келген тілде бір информация білгісі келсе, сол түрк негізінен үйренгенді жақсы көреді. Сонымен бауыржан ұстаздарымыз, бауырымыз сол парсы тілін үйреніп жатыр. Тағы да бір жақсы қасиеті ол кісіменен кейде сол сағаттап бір діни мәселе болсын, бір әдеби мәселе болсын, талқылап кететінбіз отырып алып. Ол қайда өмір ат несімен бір кітаптардан бір информацияны тауып алады, тағы сөйтіп, Рашид мынаны қарашы, мынандай нәрсе бар екен, ананы көрсетіп, оны таңғалып, соны осы сен қасында тауып алады, кітаптарды маған беріп, кітап алып, кітап беріп, және оның кісінің оқитын кітаптары да әркімнің сөресінде тұратын кітап емес. Жұрттың бәріне танымал кітап емес. Автордың өзі анау шаң басып жатқан бір сөреде жатқан кітаптарды тауып алатын. Мен соның ішінен әлгі оқып кетесің, мән бермейтін жерлерде ол кісі мән беріп, сол жердің бір ғибарат нәрсені шығарып алып, мынаған қара мынандай нәрсе бар екен, мынаған қара мынандай нәрсе екен деп, және өзінің білген информациясымен жұртпен бөліскенді жақсы көретін. Бәукемнің жақсы жері. Сосын тағы Бәукемнің бір қасиеті, ол көп адамдарда бола бермейтін қасиет, ол кітаптың қызына кіріп кетсе, таңның аттан емес күннің батпағын ұмытып кетеді. Кітап қызына кіріп кетеді, ойы таң намазы шығып бара деп жатыр екен, құптаннан кейін отырғаннан, сол таң намазы шығып бара жатыр екен, айналасына қарап күн жырық болып кетті деп, сол кітабын аяқтайтын. Күнде ол кісі 100-200 беттік кітапты ол норма еді ол кісіге оқыған. Соны Ерсіндегі бауырымыздар ғой, көп соны бірге араласатынбыз. Ерсін ол кісіні Талут дейді. Құранда Талут патшаға қатысты әңгіме бар ғой, сонда айтады, сағаттан филағиме өлжесін деп айтады ғой, Алла тағала олар басқаларына артық менен ғылым берді. Бастатам. Иә, шынымен де ол бастады филағиме өлжесін деп. Бастады филағиме өлжесін деп айтатынды, сол кісіні сол өмір Талут дейтімін. Бәукемде мен көз тірісінде ол кісіні Талут деп атап өтіп кеттім, сол Ерсіннің қойған атыменен. Ол кісі айтып күледі, о, Талут қалайсың десем, бастады филағиме өлжесін десем, ойлап үйітті сағата мен әлмәл деп күледі. Аяттың есінде тұрады ғой, оған байлық берілмеді ол. Ғылым бар, дене бар, күш бар, қайрат бар, оның байлық жоқ болса. Сол Бәукемге сол Талуттың сипаты келуші еді марқұм. Сол Бәукемді сол Талут деп атайтын едік, өзара араласып жүрген уақытта. Мынау даныш бар, ғалымдар айтады, даналық хикмет деген не дегенде, әр нәрсені өз орнына қою деп. Бәукемнің қасиеті сол әр нәрсені өз орнына қоя алады деді. Әркімді өз орнына қоя алады деді. Соған ғана Бәукемді біз хаким, дана деп айтуға лайықты бір бауырымыз, досымыз еді. Сосын тағы бір қасиеті, кіммен араласын, қашан араласын, ешқашанда біреудің көңілін қалдырмайтын. Және біреуге ақыл кеңес айтатын болса да, немесе қалжыңдасатын болса да, бар нәрсе өз орнымен болады. Шәкірттерімен де айтады, сосын Бәукемнің алдында сабақ айтқан кезде аяқтарымыз дірілдеп, не айтады, не қойып білмей қалып, ана кісіні мұрсыласып кетесің, күлетін айтады да шәкірттерім бар. Ол кісі сондай шәкірттерімен қалжыңдасып отырып, сол діни информацияны жеп-жеңіл жолмен де басқа да мысалдар, мақалдармен келтіріп отырып түсіндіріп бере алатын сондай үлкен жақсы қасиеті бар. Бізге сол ең ауыр тигені әлі де болса да ол неден шыға алмай жүрген сондай үлкен арыс азаматымыздың ортамызда жоқ болғаны қандай өкінішті. Кейде жиналып қаламыз, өзі қатарластар болып сонда Бәукем оғанда бүйтер еді, Бәукем оғанда сөйтер еді, Бәукем оғанда былай етер еді.